Саламатсыздарма, құрметті білім алушылар. Корпоративтік қаржы пәні бойынша бүгінгі өтетін тақырыбымыз корпорацияның ұзақ мерзімді инвестицияларын басқару. Яғни бұл тақырып бойынша келесі сұрақтарды сіздермен қарастырамыз. Бірінші сұрақ корпорациялардың инвестициялық қызметі. Екінші сұрақ корпорация инвестициялық қызметінің түрлері және оны қаржыландыру көздері. Үшінші Қазақстанда қазір кезде корпорациялардың инвестициялық саясатының ерекшеліктері. Төртінші сұрағымыз күрделі қаржыландыру негізгі капиталды ұдайы өндірудің маңызы әдісі ретінде. Не бірінші сұрақ бойынша сіздермен қарастыратын болсақ, корпорациялардың инвестициялық қызметі бұл кез келген корпорация кәсіпорынның болашақтағы алға қойған мақсаттарын толық жүзеге асыру үшін инвестициялық қызметті атқаруы тиіс. Өйткені инвестициялар бұл кәсіпорынға қосымша қаржыландыру көздерін қамтамасыз етеді және кәсіпорындардың бәсекеге қабілеттілігін арттыруға оң ықпал ететін болады. Еліміздің заңнамасына сәйкес инвестиция пайда табу мақсатында кәсіпкерлік қызмет объектісіне құйылатын мүліктік және интеллектуалдық бағалықтың барлық түрі деп көрсетілген. Сонымен инвестиция деп жылжымалы және жылжымайтын мүлік және мүліктік құқық қайта өңдеусіз өткізу үшін қолданылатын және импортталатын тауардан басқа ұстап қалу құқығы, коммерциялық ұйымдардағы қатысатын басқа формадағы акциялар, облигациялар және басқа да қарыздық міндеттемелер, тауар, қызмет көрсетулердің ақшалай сомасының талабы инвестициямен байланысты келісім шарт бойынша кез келген және басқа орындаулар, авторлық құқық, патенттер, тауарлық белгілері, өнеркәсіптік үлгілер, ноу-хау, нормативтік, техникалық, сәулеттік, конструкторлық және техникалық жобалық құжаттармен қоса интеллектуалдық қызмет нәтижелеріне құқық, лицензияға негізделген немесе басқаша айтқанда мемлекеттік орган ұсынған қызметті жүзеге асыруға кез келген құқық ретінде белгіленген. Инвестициялау бұл пайда алу мақсатында кәсіпкерлік құқық объектісіне шетелдік инвестицияны құю арқылы жүзеге асырылуы мен байланысты қызмет. Корпорацияларда негізгі қорлардың ұдайы жаңғыртылуын инвестициялау арқылы жүзеге асыру бұл кәсіпорынға қосымша бәсекелік қабілетті арттыруға мүмкіндік береді. Өйткені кәсіпорынның өзінің мүмкіндіктері шектеулі болған жағдайда қызметін әрі қарай дамыту үшін, талапқа сай өнім өндіру үшін жаңа технологияларды, жаңа құрал-жабдықтарды пайдалануды қажет етеді. Міне бұл жаңа технологияларды, жаңа құрал-жабдықтарды сатып алу осы инвестициялар арқылы жүзеге асыратын болса, кәсіпорынның қызметін дамытуға оң ықпал етеді. Инвестициялар компанияның активтерін және табыстарын арттыру мақсатында ұзақ мерзімді қаржы шығындарының еңбек және материалдық ресурстарының жиынтығы. Инвестициялар мыналарға бөлінеді, яғни тікелей инвестициялар, қаржылық инвестициялар және венчурлық инвестициялар деп бөлініп практикада кеңінен қолданылады. Тікелей инвестициялар бұл өндірістік және өндірістік емес арналымдағы негізгі қорларды құруға және ұдайы өндіріске салынған салымдар. Тікелей инвестициялар негізгі қорларды салу, кеңейту, машиналар, құрал-жабдықтар, көлік құралдарын және тағы басқаларды сатып алу арқылы жүзеге асырылады. Жоғарыда аталғандардың барлығы капитал салымының құрылымы ретінде қарастырылады. Келесі қаржылық инвестициялар шығындары басқа кәсіпорындардың жарғылық қорына үлестік қатысу арқылы бағалы қағаздар портфелін қалыптастыру болып табылады. Ал енді венчурлық инвестициялар бұл салынған қаражаттың жылдам өтемділігіне есептелген қаражаттар. Тәуекелді капитал салымдары тәуелсіз кіші инновациялық фирмаларды қаржыландыру, жаңа технологияларға байланысты зерттеулер жүргізу барысында орын алады. Жеке және заңды тұлғалардың коммерциялық ұйымдардың жарғылық капиталына қатысу не кәсіпкерлік қызмет үшін мемлекеттік жекешелік әріптестік жобасын, оның ішінде концессиялық жобаны іске асыру үшін пайдаланылатын тіркелген активтерді құру немесе ұлғайту жөніндегі қызметі инвестициялық қызмет деп танылады. Ірі инвесторлар деп Қазақстан Республикасында айлық есептік көрсеткіштің кемінде 2 миллион еселенген мөлшерінде инвестицияларды жүзеге асыратын жеке және заңды тұлғалар түсініледі. Міне көріп атсыздар, яғни айлық есептік көрсеткіштің 2 миллион еселенгенінен асатын болса салынатын салым мөлшері, онда ол ірі инвесторлар деп есептеледі және ірі инвесторларға заңнамаға сәйкес белгілі бір жеңілдіктер және де қосымша артықшылықтар
қарастырылған. Келесі сұрағымыз: корпорация инвестициялық қызметінің түрлері және оны қаржыландыру көздері. Инвестицияларды қаржыландырудың көздерін меншікті қарыз және тартылған көздер деп бөліп қарастырылады. Қаржыландырудың меншікті көздеріне амортизация, қызмет ету мерзімі ішінде активтердің амортизациялық құнын жүйелі қайта бөлу сипатындағы тозудың құндық сипаты. Ал инвестицияны қаржыландырудың меншікті көздеріне сондай-ақ кәсіпорынды ұйымдастыру кезінде жарғылық қор қаражаттарының капиталы да жатады. Қаржыландырудың келесі көздеріне негізгі қызметтен түскен пайда, басқа да қосымша бағалы қағаздар эмиссиялау, сондай-ақ жоғары тұрған буыннан келіп түскен қаражаттар жатады. Инвестицияны қаржыландырудың көзі банктердің ұзақ мерзімді кредиттері де болуы мүмкін. Мемлекеттік кәсіпорындар бойынша қаржыландыру көзі бюджеттік ассигнациялар болуы мүмкін. Инвестицияны қаржыландыру көзі анықталғаннан кейін жоспарлы жылдың инвестициялық жоспары жасалынады. Келесі сұрағымыз: Қазақстанда қазір кездегі корпорацияларының инвестициялық саясатының ерекшеліктері. Инвестициялар корпорациялар деңгейінде маңызды рөл атқарады. Корпорациялардың инвестициялық саясатының негізгі бағыттары: біріншіден, өндірісті кеңейту және дамыту; екіншіден, негізгі қорлардың моральдық және физикалық тозуына жол бермеу; үшіншіден, өндірістің техникалық деңгейін жоғарылату; төртіншіден, нақты кәсіпорын өнімінің бәсеке қабілеттілігін қамтамасыз ету және сапасын жоғарылату; келесі, табиғатты қорғау іс-шараларын жүзеге асыру; соңғысы, бағалы қағаздарды сатып алу және басқа да кәсіпорындардың активті құралдарына салу. Яғни бүгінгі таңда осы инвестициялық саясатты тиімді жүзеге асыру әрбір корпорация үшін маңызды болып табылады. Өйткені инвестициялық саясат дұрыс жасалынатын болса, дұрыс жүргізілетін болса, бұл кәсіпорынға, корпорацияға тұрақты табыс көзін қамтамасыз етеді және бәсекелестердің алдындағы артықшылығын қамтамасыз ететін болады. Келесі сұрағымыз: күрделі қаржыландыру негіз капитал ұдайы өндірудің маңызды әдісі ретінде. Яғни қазіргі кезде күрделі қаржыны жаңа өндіріс орындарын тұрғызудан гөрі оларды техникалық жағынан қайта жарақтандыруға, қайта құруға бағытталып, одан әрі өндіріске жұмсалған күрделі қаржының ара салмағын өсіре беру көзделіп отыр. Нарықты экономикаға көшу кезінде инвестициялық саясат сұранысты қанағаттандыруға бағытталуы тиіс. Инвестициялық саясат маңызды үш бағытта жүргізіледі. Біріншіден, мемлекеттік бюджеттік қорларды пайдалану арқылы; екіншіден, ішкі несие қорлары мен жеке заңды тұлғалардың өзіндік қаражаттарын тиімді қолдануды ынталандыру арқылы; ал үшіншіден, шетелдік инвестицияларды тарту мен тиімді пайдалану механизм арқылы. Негізгі құралдардың ұлғаймалы өндірісінде тікелей инвестициялар негізінде жүзеге асырылады. Яғни осы жаңа жоғарыда да айтып өткеніміздей, корпорацияның негізгі құралдарын жаңғыртуда, оның заманауи талапқа сай өнім шығаруын қамтамасыз етуде осы біз инвестициялардан кеңінен пайдалана білуіміз қажет. Әрине, инвестициялар ол отандық инвесторлардың инвестицияларынан пайдалануға болады, сондай-ақ шетелдік инвесторлардың инвестицияларынан пайдалануға болады. Міне, осы мүмкіндікті кеңінен пайдалану әрбір корпорацияның негізгі міндеті болып табылады. Енді тікелей инвестициялар негізгі капиталдың жаңа объектілерін құруда, кеңейтуде және техникалық қайта жарақтандыруда өзіне шығындарды білдіреді. Экономикалық жағынан жабдықтар үлесінің басым шығыстарын құрылымы барынша тиімді болып табылады. Тікелей инвестицияларды қаржыландыру бұл ақшалай қаражаттарды беру үшін күрделі шығындар мен бақылау мақсатты және тиімді пайдалануды қажет етеді. Тікелей инвестицияларды қаржыландыру есебінен келесілер жүзеге асырылады. Біріншіден, меншікті қаржы ресурстары және ішкі шаруашылық резервтер; екіншіден, ақшалай қарыз қаражаты; үшіншіден, бағалы қағаздар эмиссиясынан алынатын тартылған ақшалай қаражат; пайлық және өзге де заңды және жеке тұлғалардың жарналары; келесі, орталықтандырылған инвестициялық қорлар, қауымдастықтар және басқа да бірлестіктер мен қайта бөлу тәртібімен түсетін ақша қаражаты; бюджеттен тыс қорлар және шетелдік инвесторлардың қаражаты. Назарларыңызға рахмет.